Карантинде қаржысыз қажыған кәсіпкерлер жұмыстарын бастады. Бірі тауар жеткізушілерінен қол үзіп қалса, екіншісі біраз клиентімізден айрылдық деп сан соғып отыр. Енді шығынның орнын толтыру үшін ақтөбелік кәсіп иелері білектерін сыбана іске кірісті. Жазба дәптерінде бірде-бір бос орын жоқ, дейді әсемдік салонының иесі. Тұтынушылар мамыр айының ортасына дейін жазылып қойған. Біз 4-ші мамырдан бастап, өз жұмысымызды бастап атырық, сағат 10-нан 6-ға дейін рұқсат берілді. Тек қана записпен қабылдаймыз клиенттерді. Масочный режим, маскамен, перчаткамен. Біз және біздің клиенттер болу керек. Қалған бүкіл жазылған бізге берген антисептик бәрін дайындап қойдық. Біз дайынбыз жұмысқа. Рұқсат етілген қызметтер қатарында уақытты ұзақ алмайтын шаш қию, шаш үлгісін жасау түрлері. Ал шаш бояу, тырнақ үлгілерін жасау секілді жұмыстар індетсіз күндер еншісіне қалдырылды. Өмір қалыпты ағымына оралып келе жатқанына ақтөбеліктер қуанышты. Алайда қала тұрғындары сақтық ережелерін ұстанып, өзгеден де соны талап ететін боламыз, дейді. 4-ші мамыр күні ашылып, бір ай болды, өзімнің жеке мастерім бар, сол кісіге келіп, алдын-ала жазылып, келіп отырмыз. Қуаныштымыз, енді барлық жер ашылса, вообще бәрі жақсы болады. Әсемдік салондарымен қоса киім-кешек дүкендері де ашылды. Көктемнің екі айын үйде карантинде өткізген қалалықтар біртіндеп бала-шағасына жаздық киімдер алуға шыққан. Қуаныштымын магазин ашылып жатқанына. Жоспарлап жаттық, бұйырса балдарымызға киім алайық, жазға киім деп. Қуанып отырмыз, қуаныштымыз ашыла берсін, карантин болмасын елімізде. Маскаңызды тағып жүресіз бе? Әрине тағып жүреміз. Кәсіпкерлер күні бойы жұмыс орындарында дезинфекциялық шараларды жүргізіп отыруы қажет. Қандай кәсіп иесі болмасын, енді клиенттерін тек медициналық бетперде қолғаппен ғана кіргізетін болады. Жергілікті билік кәсіпкерлерге қойылған бұл талаптың орындалуын бақылауда ұстайды. Салтанат Оңғар, Жаслан Жұбай, Тәулік.